Жұлдыздарды санаймыз, бар әлемді барлаймыз, білімдарды ақылды қараңдаршы қандаймыз. Ай жұлдыз, біздің айтар әніміз. Ай жұлдыз, кездесеміз Сәлем, достар. Сендер суретті жақсы салатын боларсыңдар. Мен атамның ауылының суретін салып жатырмын. Тауды жасыл түспен боядым. Сәлем, балақайлар. Төре, сәлем. Сәлем, Зере. Сен сурет салып отырмысың? Иә, мынаны қарашы, әдемі үй салдым. Үй неден салынған? Кірпіштен, шатыр ағаштан. Басқа неден жасауым керек? Қандай пішіндер бар? Түсіндім. Үйдің өзі 4 бұрышты, шатыры 3 бұрышты. Үйдің терезесі дөңгелек, көрдің бе? Дұрыс. Жазық пішіндерді білесің бе? Жазықтарын ба? Дағы қандай болады? Көлемді пішіндер де болады, білесің бе? Мәссаған, білмейді екенмін. Ол не? Қазір бәрін көрсетіп, түсіндіріп берем. Дайынсың ба? Әрине дайынмын, айта бер. Достар, сендер де мұқият тыңдандар. Төре, мынау қандай пішін? Дөңгелек қой, дұрыс па? Дөңгелек жазық пішінге жатады. Ал шар көлемді пішінге жатады. Мәссаған, шынымен де шар екен. Тағы қандай көлемді пішіндер білесің? Басқасын білмеймін. Дұрыстап ойлан. Шаршы жазық пішінге жатады, ал көлемді пішінге ше? Куб жатады. Дұрыс айтасың. Қантпенен теледидар кубқа жатады. Үшбұрышқа ұқсайтын көлемді пішінді білесіңдер ме? Оны пирамида деп атайды. Я бұл сөзді бұрында еститінмін. Үшбұрышқа ұқсайтын қандай заттарды білесің? Үйдің шатыры. Мысырдағы пирамидалар пирамидаға ұқсайды. Олар да пирамида деп аталады. Жарайсың. Иә. Керемет. Енді айналама қарап, шар, куб, пирамида сияқты пішіндерді іздейтін болам. Оны сен істеп көрсеңші. Иә, міндетті түрде көремін. Төре, бүгін мультфильм көрмей-ақ қойсақ қайтеді? Жоқ, Зере, достарымыз күтіп отыр ғой. Жарайды. Ендеше қызықты мультфильм көрейік. Алақай.
Ерте ертеде, ешкі жүні бөртеде, ерте заманда қара торғай қайынға ұя салып балапан шығарады. Біраз уақыт өткен соң балапандары үлкейе бастайды. Биіктегі ұяны көріп, бойы жетпейтін болған соң түлкі оны алдап соқпақ болады. Сәлем, қара торғай. Қалайсың, құрбам? Жұрттың бәрі егінін егіп бітті. Ал менің соқам сынып қалды. Амал жоқ, соқамды жөндеу үшін мына қайыңды кесуім керек. Бұл ағашқа ұя салып ем. Балапандарымның қанаты әлі қатая қоймады. Оларды қайда қоям? Босқа мерт болады ғой. Бұл ағашты кеспей-ақ қойшы. Басқа ағаш жарамайды. Сенің балалардың өскенше егін екпей қарап отыра алмаймын. Енді қайттым. Тым болмаса, балапандарының біреуін бер. Ойбай-ау, қалай берем? Әзірше соқаңның сабына басқа ағашты пайдалана тұрсаңшы. Жоқ, болмайды. Енді қайттым. Сол кезде қастарына қарға ұшып келеді. Қорықпа, қара торғай. Түлкі қайыңды кесе алмай. Кесетін балта шоты да жоқ. Неге болмасын? Міне балтам. Қақ. Балтаң сол болса, қане, кесе қой. Қақ, сеніме. Бір күні түлкі төмпешікке шығып, төрт аяғын көкке серейтіп жата кетеді. Қарға өлген түлкі екен деп қасына келіп шоқи бастайды.
Ақыл көйем, түстің бе қолға? Қасы, сазайыңды тартқызам. Жалғыз ғана өтінішім бар. Ағайыма істегенді істемей-ақ қойшы. Ағайыңа не істеп едің? Дөңгелектің қуысына тығып, жардан домалатып жіберіп еді. Ендеше, тура соны істеймін. Аямаймын. Түлкі, соңғы өтінішім болсын, олай етпеші. Армандаған екенсің. Сені қинасам, өзім рахаттанам ғой. Сондықтан жалынбай-ақ қой. Түлкі сол жазаны қолданбақ болып, дөңгелектің күпшігіне тыққан кезде, қарға екінші жағынан зып беріп шығып кетеді. Сөйтіп түлкі тағы да алданып қалыпты. Тамаша мультфильм екен. Маған да қатты ұнады. Мультфильмнен қандай пішіндерді көрдің? Шаршы, куб, үшбұрыш. Керемет. Басқа қандай көлемді пішіндерді білесің? Қазір сәл күте тұршы. Шар, куб, пирамида сияқты пішіндерді білемін. Жарайсың. Алғыр екенсің. Рахмет. Кеш батып қалыпты. Ұйқым келді. Енді не істеу керек? Білесің бе? Балақайлар не істеу керек? Басқа балалармен ойнау керек. Керемет қой. Жан-жағымыздан көлемді пішіндерді табу керек. Солай емес пе? Дұрыс емес пе? Сонда қалай? Ұйықтау керек. Иә, дұрыс айтасың. Көзім ілініп барады. Төре ұйықтап қалды. Достар, сендер де жатып ұйықтаңдар.